Қайырлы кеш барлықтарыңызға. Ассалаумағалейкум. Мен каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап отырамыз. Қазақ халқы әу бастақ сөз төркінін түсініп, сөздің атасына жол беріп, ұтымды шыққан сөзге құрмет көрсеткен. Бұл жас кәрісіне қарамай, атақ мансабына қарамаған. Қазір өлең сөз түгіл, қарапайым қара сөздің өзін түсіну біздің азаматтарға өте қиын. Ұзаққа бармай-ақ қояйық. Менің астымда комментарийдан да көріп қаласыздар. Жалпақ сөзбен айтылған сөз түсіне алмай қиналып жатады. Сонымен бір ел аузында жүрген аңыз әңгімені айта кетсем, 19 ғасырда мыңғырған мал айдайтын, малында есебі жоқ, бірақ ешкімге көлеңкесі түспеген, шық бермес шығайбай тышқанның мұрнын қанатпайтын Байшке деген бай өткен екен дейді. Сол байдың көп жылқысының ішінде бір жабағысын қасқыр тартып кетсе керек. Соған қатты ашуланған бай жылқышыларына ренжіп, олардың айлықтарын бермей зар қақсатса керек. Сонда жылқышылар теңдік сұрап құл ақынға келген екен. Құл ақын өзі сіңір шыққан кедей адам болған. Ол кісі Байшке байға келіп: Байшке, неге ашпайсың қабағыңды? Көп қасқыр жеп кетті ме жабағыңды? Қасқыр жесе есесін Құдай берсін, күліп ойнап іше берсей тамағыңды. Есесін Құдай берер қасқыр жесе, қасқырды Құдай алсын қасқып жесе. Ойнап күліп іше бер тамағыңды, биеңді қайтер едің басқып жесе деген кезде Байшке бай тәубесіне келіп, сөзге тоқтап, жылқышыларының айлығын берген екен дейді.